Жұма намаздарында имам уағыз айтып жатқан кезде, сол кезде адамдар келіп 2 ракат намаз оқып жатады, немесе өздерінің әңгімелерін айтып жатады. 2 ракат намаз оқу керек деп айтады, оның өзінің дәлелдері бар деген сияқты. Мен сіздерге мына хадистерді оқып берейін. Ата Ал-Харасани рахимахумулла айтады: "Қала кана набишата худайли юхаддису ан расулиллахи саллаллаху алейхи ва саллям." Бұл сахаба пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламнан мына хадисті риуаят етеді. "Аннал муслима ида игтасала яумал джумати сумма aqbala ila al-masjid la yu'zi ahadan al-hadith ila akhirih." Хадистің соңына дейін мына хадисті сіздерге аударып берейін. Әрбір мұсылман егерде жұма күні ғұсыл алып, сөйтіп мешітке қарай кететін болса, ешкімге зиянын тигізбесе, егерде имамды көрмесе, онда ол шығады да өзінің намазын оқиды. Сәлем намазын оқиды, нәфіл намазын оқиды. Уайын ваджадал имам, ал егерде ол имамды көретін болса дейді. Имамды көретін болса, қады хараджа, шығып қойған, яғни уағыз айтып жатқан. Жәләсә. Онда ол адам не істейді? Ешқандай намаз оқымайды. Ол отырады. Фастамаа, сол уағызды тыңдайды. Уа ансата, тып-тыныш отырады. Хатта яқдиял имаму джуматаху, имам өзінің жұмасын бітіргенше дейді. Уа каламаху, өзінің сөзін бітіргенше дейді. Яғни имам сол кезде өзінің уағызын да, хутбасын да бәрін айтып бітіру керек. فإن لم يغفر له في جمعته تلك ذنوبه كلها أن يكون كفارة للجمعة التي تليها. Егер де осы нәрсенің барлығын жасаған болатын болса, онда сол жұмада оның бүткіл күнәләрінің сол ісі кафарат болады дейді. Бұл хадисті имам Ахмад риуаят етеді. Риджалуху риджалу сахих. Яғни ол хадисті жеткізетін адамдардың барлығы сахих адамдар. Басқа бір хадисте Салман радиаллаху анхудан жетеді. Қала Расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллям: "Ман игтасала яумал джумати ва тадхура бимастатаа мин тухрин, ثم ادهن أو مس من طيب ثم راح فلم يفرق بين اثنين فصلى ما كتب له ثم إذا خرج الإمام أنصت." Хадисте бүйтіп келеді: кімде-кім жұма күні жуынып келсе дейді, барынша тазарып келетін болса, сөйтіп майын жағып, кремін бәрін жағып, әтірін жағып келетін болса, сөйтіп мешітке қарай шығып, біреудің ісіне араласпай шығатын болса дейді, сөйтіп өзіне тиесілі намазын оқитын болса дейді, сөйтіп егерде имам шығатын болса, имам шыққан кезде үндемей тыныш отыратын болса, онда сол күніменен келесі жұманың уақыттарында қандай күнә жасады, сол күнәлардың барлығы кешіріледі дейді. Бұл хадисті имам Бухари рахматуллахи алейхи риуаят етеді. Ал басқа бір хадисте, Абдулла радиаллаху анхудан жеткен хадисте: "Кафа лахуан ида саидал имамул минбара тақулу ли сахибика ансит." Раваху ибн Аби Шейба. Адамға лағу жасау жеткілікті болады дейді. Яғни лағу деген күнә ғой. Сондай күнә жасау жеткілікті болады. Имам мінберге шығып өзінің уағызын айтып жатқан кезде бір жыбырлап отқан адамға, "Ей, тыныш отыр" деп айтқан адамға, сол тыныш отыр деп айтқан адамға да күнә жазылады деген дейді. Көрдіңіз ба? Яғни сондай тыныш отыруымыз керек. Басқа бір хадистерде бүйтіп айтады. Бұл хадис Ибн Аббас, Ибн Умар радиаллаху анхумадан риуаят етіледі. "Аннахума кана якрихани ссалата вал калама яумул джумати ба'да хуружил имам." Егерде имам шықса дейді, яғни уағызға шығатын болса, онда сөйлеуге де тыйым салынады, және намаз оқуға да тыйым салынады деген. Бұл хадис ахраджаху ибн Аби Шейба ва риджалуху сиқатун. Бұл хадистің жеткізушілердің адамдардың барлығы сиқат дейді, яғни сенімді дейді. Абу Хурайра радиаллаху анхудан жеткен хадисте марфу хадис, яғни тікелей пайғамбарымыздан жеткізеді саллаллаху алейхи ва саллям: "Хуруджул имами яумул джумати", имамның жұмада шыққаны дейді, яғни уағызға шыққаны. "Яқтау салата", намаздардың барлығын кеседі дейді. "Ва каламуху яқтаул калам", оның бүткіл сөздерінің барлығы басқа адамдардың сөздерін кеседі дейді. Равахул Байхақи. Яғни кеседі дегеніміз, яғни имамның сөзі, уағызы бүткіл адамдарға намаз оқудан және де неден тияды? Сөйлеуден тияды. Осы хадистерге қарап, енді пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи ва салламның хадистеріне қарап, біз жұма намазына келген кезде тыныш отырғанымыз абзал.